Кішкентай жұлдыздар үлкен байқауда. Ең дарынды, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Білесіз, дүние жүзі толған халық, олардың арасында бар көп барып. 6 айлық алыс сапар аралары, тұрады бір-бірінен хабар алып. Шашатын сол хабарларды газет, журнал. Хал жайын, шаруаларын түгел жазып. Жетеді күн батысқа жұмасында, оқиға күн шығыста болған анық. Әр жұрттың күзетшісі, көз құлағы, айнадай оқушыға бәрі жарық. Көк майса битекелі жерің қайда? Күмістей толқындаған көлің қайда? Ым-жым боп жер қайысқан төрт түлікпен жүкіліп көшіп қонған елің қайда? Көтерген ақ кезген ханың қайда? Битекелі ханың қайда? Түнерген сыртқа айбынды білген бүтін. Жақындап келді сөздің тамамына, ұсыным сынаушының назарына. Орынсыз қатам болса, көрсетіңіз, ғибрат сізге түсіп алар ма? Бұл сөзді жазған жоқ ақын болып, қайғымен хәл мүшкіл білдіргенім. Ұйқыда жыр жатқан соң ғафыл болып, қазақтың өзім дағы баласымын, білемін сол жүректің жасын. Қараны ұмытпау, жазу көріп, теріс сыр ашу. Ұйқыда жатыр қазақ көзін ашпай, кеттік қой отқа күйіп, өрттен қашпай. Әр халық айға кетіп жатса дағы, біздің жұрт шөлге қадам баспай. Сахра, сахра деп қалды надан, күнілі халықтармен араласпай. Барына әркім саран болып кетті, бой малын өнерпаздар шашпа. Аспандай күннің нұры, мақпалдай жердің түрі, қуаныш бар жанында. Шыққан өлмей түрі, көкорай, жалын дала. Егінді еккен ұзамай болар жаны, бай жары келген күйі, ойын, той, ауыл үйі. Сәлем жаздым балдызға осы ауылға кез келіп, қазақшыл ғұрпында бар ғой деп қақым жезделіп. Бұрын солай болушы еді, кетпесе заман өзгеріп. Жатсынбасаң жаныма, бізде болмас өзгелік. Сен бір бұлбұл сайраған, бұл өнерің білінді. Жақсыға құмар жүзіңе, естіші бүгін үніңді. Мені біреу жамандаған, сөйтсе дағы ретін таба алмаған. Әйтеуір жамандаудың жөні осы деп, анық кінә қоймаған, таба алмаған. Жазығым, бірнеше жыл бала оқытып, бұл күнде оқытудан шабандаған. Не себептен оқуды тастадың деп, жөн емес пе тексеріп адалдығын? Ертеде Божа деген ер болыпты, мекені Тұңғыш деген бер болыпты. Ұзын қалың қодардың үйін көрген, Бозбай деген сол ер болыпты. Жасынан талапты боп атқа мінген, жақсы жолдас болып қасында ерген, екі дүние сауабын алмақ үшін еліне мешіт, мектеп салып берген. Бір жерде көп отырсаң жалғыз өзің, көрмесе көңіл ашар жанды көзің. Кейде ащы, кейде тәтті қиял билеп, кететін бар емес пе бір мінезің? Сенде бар мінез менде жоқ па? Сарғайған дертсіз ауру елде жоқ па? Құс торға, балық ауға, батыр жауға, желіккен жерді аяққа көрме жоқ па? Қаулаған қалың үміт көзге елестеп, біресе ауыр қайғы қаптар келіп, еркімен дауылға сын ерлер тастап, бір жуан бәйтерекке келсе бастап. Ықпен жақын ойлы болмас, қас қылған жолдасына жігіт болмас. Ей, Тұранның ел баласы.